қаржы мониторинг агенттігі халықаралық Кюнет қаржы пирамидасына қатысты тергеуді бастады. Тіпті компанияның еліміздегі жетекші өкілдеріне қатысты іс қозғалып, біреуі үйғамаққа алынған. Агенттік баспасөз қызметінің хабарлауынша, компания Қазақстан аумағында тіркелмеген, кәсіпкерлік қызметті жүзеге асырмайды. Әрі банк қызметі мен қаржылық операцияларды жүргізуге рұқсаты жоқ. Қаржылық мониторинг агенттігі азаматтарды аса сақ болуға және қаржылық пирамидаларға тартатын алаяқтардың айлаларына түспеуге шақырады. Егер сіз қаржылық пирамидаға тап болсаңыз, немесе таныстарыңыз бен жақындарыңыз осындай пирамидаға тартылған болса, агенттікке хабарласыңыз.